волокон. Қазір андай шандырларын алып тастаймыз. Негізі салатқа бұндай шандырлар болмаған дұрыс. Бірінші амандасып бастап кетті. Баршаңызға сәлем. Бүгін бізде қонақта Нұргүл ханым бізде канина со шпинатом жасайық деген ұсыныс болған. Сол себептен сіздермен канина со шпинатом бөлісейін деп жатырмыз. Олай болса, тіркелуді ұмытпаңыздар. Олай болса кеттік. Біздің канина со шпинатом жасау үшін ең бірінші бізге канина керек. Канинадан біз жая аламыз. Жаяның майлы жерлерінен енді ысырап болмас үшін былайырақ алып кесіп аламыз да, мына жағын басқа тамаққа, ет асқанға қосып жеуге болады. Ал мына жақтарынан салатқа қоса беретін боламыз. Олай болса, бізге ең бірінші ингредиентіміз канина, шпинат, қалғандарын салаттың жасалу барысында үйрене бересіздер. Канинаның мынандай прожилка деп айтады. Мынандай прожилкаларды бәрін алып тастағанымыз дұрыс, себебі шандыр ғой қазақшасы. Шандырлар қатты болып кетеді да, поэтому оны сондай майда осындай майлардан тазалап алғанымыз дұрыс болады. Етті тураған кезде против волокон турауымыз керек. Волокна деген мынандай жолақтар шы, осы жолаққа напротив турауымыз керек та, сонда былай турауымыз керек болады. Сол кезде Былай болса былай турау жұмсақ болады. А егер волокнамен болатын болса, ондай болса былай шашылып кетеді, либо қатты болып қалады ше. А когда волокнаны кесесің, сол кезде уже еттің өзі бөлініп тұрады да, как губка сияқты бүйтіп ашылып тұрады ет ше. Сондай болып тұрады да. Ал мына жақпен болса, онда ол қатты болып қалады, потому что волокнаның өзі былай қатты орналасқан ше. Сол үшін негізі көп жерде соны айтады ше, против волокон деп айтады ше. Сонда мындай тураған кезде жұқа етіп тұрау керек. Жұқа пластик тураймыз. Даже пісіріп, турап алып, сосын пісіреміз ғой да? Сен не представляете? Жоқ, да, как раз қызық қой, интересно же. Камера сыртындағы қонақтарымыз. Ол кісілер сұрақ қойып, осылай сіздерге де түсініктірек болсын айтып отырады. Я біз етті бірінші турап аламыз, себебі біздің маринадымыз барлығына толық сіңу керек. Сосын етке сіңгеннен кейін ет еще так жұмсарақ шы. Поэтому я дәмді болады, и тез піседі. Осымен сондай. Қызық жер болса қалдық қойым. Осы моментте тамақ істеп жүргенде, папамен тамақ істеп жатқанда ше. Папа, бір болса алып кеткен жерлерім бар ғой, осы жерлер қалдық. Андай көрген адамдар күліп отырады ғой. Андай лайф болады да сол кезде. Қайнап кемге папам бүйтіп сүйіп кеткен, сондай жерлер бар да, палаудың ішінде ше. Бұл салаттың аты енді Нұрбөпе дейсің ғой. Атын ойластырып кетті ғой. Нұрбөпе на коне деп қойсын. Мына волокналар кесілген болады да. Мозаика болады. Я, содан жұмсақ болады ше. Дайте Нұргүл ханым, тұра беріңіз. Негіз бәрін граммен өлшеп істеген ескірім. Сол үшін етті де өлшеп алайық. Бір тарелкаға 150-200 грамм ет кетеді негізінде. Бір тарелкаға 150-200. Тағы тұрайын ба? Аха. 300 қойық та? Мынау біздің шпинаттың кірі деп па? Содаға жуып алдық, поэтому осылай болып кәдімгі бүкіл несін алады. Ал былай сосын кептіріп қоямыз. Жұмсақ болғанша пісіресің ше тақты. Қатты салаттың ішіне қатты бір түрлі ғой ше. Главное еще, главное ғой. Сіз пісірген жаңдай жұмсақ та и андай не формасында жоғалтпайды, сондай пісіресіз ғой сіз не? Сондай. Как көресіз соны неден болады. Да, оның секреті бар ма? Секреті бар болғанда бар деңізші. Рука набита. Секреті бар. Сезіну керек етті деп. Ет кәме сен сезінем деп па? Дайындал деп. негізі етті жұмсалтатын крахмал. Иногда бывает, сиырдың етін аласың, қатты болып қалады ше. Мен осы маринадты істей саламын да, сөйтіп қуырып аламын. Бірақ су құймай қуырамын да. Сол кезде анандай майға қуырғаннан кейін кішкене ана лағманның несі болады, еттер болады, бір какой-то бетінде. Как-то қатты жұмсақ болған. Сондай бетінде бір анандай липкий корочка болады ғой, бір ше. Сомян, Солар крахмал. сухойлар ше, сол крахмал. Оны емес. Сонда оны бұрып жатырған кезінде қосу Жоқ, керек. маринадқа қосу керек. Маринад. Поэтому оны крахмал салу үшін де, если маған қазір крахмал жетпей жатса, столовая ложка суға, салқын суға крахмалды қосып салса болады. Ананың ішіне салған кезде ол бүйтіп андай сырым түсіп қалады да. Сосын бүйтіп оны езіп отыру керек болады ше. Жабысып қалады. Крахмал сосын майға, отқа тез жабысады да. Сол үшін блоктап пісіреді ана лағмандарды ше. Екі чеснок, екі тарелкаға деп алатын болса, екі чеснок ше. Қазір соевый соус мен юн деген аламын. Уже
анандай тұздылығын көріп қойғам да бұныңшы. Уже проверенный да, что қанша құя аламын, қанша құймаймын деген сияқты. Кейбір соевый соустар сумен араластырған болады, оның тұздылығы аз болады да, и насыщенности аз болады ше. Кейбіреулер наоборот насыщенный, соленый болады ше. Поэтому андай кейбіреулер прям насыщенный ащы болып кетеді да. Поэтому мен юнды аламын, ол осыған үйреніп қалғам да дәміне ше. Так, маринадқа юн соевый соус қосамыз. Где-то 40 граммдай. Өше де айтып тұрамыз, рецепт жерімде. Пока что 10 грамм крахмал салып жатырмын. Қазір қоюлығын көреміз. Пісіріп жатқан кезде, если сұйық болып жатса, тағы да добавим. 2 чеснок, 2 зубчик чеснок салды. Енді сұйық май саламыз. Мынау растительное масло, кәдімгі тамақ істейтін. Оливковое құйсаңыздар да болады. 30 грамм оливковое или обычное растительное масло. Енді жақсылап араластырамыз. Сезіліп араластырып қояйын. Асығыс болса бірден пісіріп кете беруге болады. Особо тұрудың қажеті жоқ, потому что пісіріледі. Осымен бірге пісіріледі. Қиылып ше. Так былай жарты сағат тұрған жақсы. Былай жақсы. кішкене тұрған жақсы. Сіне береді ол. Сізге огурцы помидорларымызды жуып алайық. Огурцының қабығын ашып аламыз. Ал мен мына жақта етті қуыра беремін. Ет сковородка, таза сковородканың ішіне етті осылай сала беремін, себебі осының ішінде майы да бәрі бар. Мына қалып қалғандарды мусорға лақтырмаймыз, етеміз. Етімізді средний отта қуыратын сияқтымыз, қателеспесем. Ана салаттың іші шығып жатыр. Еттен бар ғой уже. Су құямыз. Суға бұқтырып пісіреміз негізінде. Мен қазір 200 грамм су құйдым. Біз маған тұз бұрыш салдық ба? Салмаймыз. Тұз бұрыш салмадық, бұрышты қазір саламыз, тұзды салмаймыз вообще. Соевый соус. Маған еще тағы соевый соус құямыз, потому что цвет темный болады. Темный и жылтырақ болып тұрады. Мына қазір если бұқтырылып пісіріледі, одан кейін мынау сұйықтығы кішкене крахмалға байланысты көреміз. Егер қатты сұйық болса, тағы крахмал қосамыз, ал егер достаточно болса, сол күйінде қалдырамыз. Астын азға қоямыз, иә? Я астын жай қойып қойдым. 30 минутқа қойып қойдым таймермен. Енді қазір өз белгілі болады. Еттің қаттылығына қарай тоже солай пісіріледі. Енді огурцыйды тураймыз. Огурцыйды былай қабығын ашып алғаннан кейін ортасынан бөлеміз. Перьями деп аталады, негізін былай турау. Қабығын ашыған дұрыс болады, негізінде жұмсақ, нәзік болады да огурцы. Именно осы салатқа прям қабығын ашып жасаймын. Жеген ғалет дөлкіміз қоя. Бір тарелкаға бір помидор, бір огурцы кететін болып тұр ғой, иә? Бізде сұйық болып есептелінеді ше. Так кішкене қайнасын, если что, қазір крахмал қосамыз. Сол кезде андай соусобразный болып тұрады да. Осы соус кәдімгі неге салатқа қосылған кезде майда турайды. Өсірітінде қолданамыз, иә? Мынандай етіп майда турамаймыз. Мынандай болмайды негізі. Бұдан қалың болу керек, иә? Ірі болу керек. Ірі болғанда, короче, жеп қойайын ба? Ацық шапта жегізеді ғой, қателіктерін. Жеңіз деген. Кәдімгі үйдегі помидор огурцы тураған салаттікі ғой. Мынау, например, мынандай да, сәл ірірек турау керек та. Кәдімгі дольки. Дольки деген сол. Неге салам? Мынау бүйтіп түс қалады мынаусы ше. Түскеннен кейін ол су болып кетеді да. И мына салаттың астында тарелкада су жиналып қалады ше. Алып тастайын ба? Мынау оңайлықпен езілмейді и түспейді да ше. Қаттырақ болып тұрады. Қойылам келеді, просто мен үшін салық сұйықтау сияқты болып тұр. Соевый соус беріңізші, цветін шығаруымыз керек. Цвет, мына жерде светлі қоңыр болып тұр да. Цвет красивый должен быть, ше, мындай темныйрақ ше. Жылдырап, маринадтағы сияқты ма? Иә. Маринадтағы қап-қара болып тұр ғой. Крахмал жарты чайная ложкадай салуым келіп тұр. Дұрысы крахмалды осылай салқын суға араластырып, сөйтіп құю керек та. Бақа өз кәдімде қойыланады. Негізі жайлап қойыланып бастап жатыр, иә? Осындай, аха. И цвет өзгеріп тұрғанымызды. Андай жылтырап жатыр ше уже. Темперированный шоколадтың несі сияқты. Иә. Сондай болып тұр, аха. Мынау уже нормальный болып келе жатыр. Қойылау болып ше. Уже мынандай болып қайнайды ше. Уже қойылса, уже басқаша қайнай бастайды ше. Сұйық болса, кәдімгі су ұқсап қайнайды да. Мынау уже кішкене салмағы бар қайнауда. Общий полный бастауынан біткенше 30 минут қойдым, пока что көреміз қазір еттің қаттылығына қарай.
если қаттылау болып жатса кішкене су құйып тағы да қайнатамыз да. Так, біздің салатымыз дайын, мынауымыз дайын, шпинатымыз дайын. Енді біз соус жасаймыз. Кішкене перец қосып жіберейік. Негізі маринадқа да маринад кезінде қосса да болады. Для аромата араластырып жіберсең. Мынау оливковое масло, бұл наполовину оливковое, наполовину растительное. Салаттарға болады осыны қолдануға ше. Бетіне, пиццаның бетіне құйып жібергенге аромат күшті болады. Пиццаның бетіне кәдімгі осыны құйып жіберсеңіздер, менде пиццаның рецепті бар, жаңа осыны алып рецепте. Соның бетіне, пиццаның бетіне пісіп жатып салған кезде құйып жіберсеңіздер, анаған беріп қуырылып күшті болып піседі, бетіндегі ингредиенттер ше. И прям май ағып тұрады, и заодно полезно ше. Күшті болып тұрады. Майды құямыз. Салаттың соусын кәдімгі сатып алғанбыз, әжептәуір ақшаға. 100 грамм май, 1 чайная ложка горчица. Горчица басқаша, бұл дәмді горчица. Дәмі де жақсы шандай, магазиндердегі горчица сияқты емес. 15 грамм горчица. Тоже 1 граммдай мед. Щепотка соли. И қант. 1 чайная ложка негізі. 10 грамм. И бальзамический уксус. Бұдан да где-то 20 граммдай құямыз. Мед 50 граммдай. Әртүрлі. Салаттың несіне байланысты. Французский салат дейді, итальянский салат дейді. Өсімдік майы, горчица деп тұрады ғой, да? Я. Именно бұл соусты, негізі универсальный соуста. Например, сіз если корейский салат жасам десеңіз, қосымша корейский кориандр деген сияқты қосасыз да, мағанша чеснок добавите ше. Это базовый. Но как базовый, да? Барлық салатқа жүре береді да. А именно қандай салат хотите, например, да? Чуть-чуть острый болса, острый перец қосасыз. Руккола мен свеклада осы жүреді, например, ше. Көп араластырмаймыз, свернуться кетеді да, и қой болып кетеді. Осындай болып тұрады. Осындай ыдыс алып қойсаңыздар болады, мынаған саластарда мына жағынан крышкасы болады мынаның өзінің. Либо пищевая пленкамен жауып қою керек, а то холодильниктің есінен уксусын шығып тұрады. Вот біздің салатымыздың соусы дайын, мынаның ішіне перец қосамыз тағы да. Дәмін өзіңіз көресіз ғой, контролировать етесіз да. Біреуге кислый ұнайды, біреуге сладкий ұнайды. Дәмсіз тұрған жоқ. Кәдімгі салаттардан шығатын да? Мына жақта қызық екен, иә? Күшті ішіп жатыр, иә? Пупешка жоқ кезде көріп алайын. Біз бәрін жеп қоямыз қазір. Бар да, иә? Бар ма? Иә, ішесіз тұрған. Рецепторлардың забиты үйінде отады оқиыңыз. Сынау айтады. Неге отыру керек, иә? Рецепторларды не істеу үшін гапс дегенді сөздесіз. Гапс дегенде Мінекей, етіміз. Мына сұйық соустың өзі басқаша дәм береді. Біздің базовый соуста қосымша соус болып саналады, мынау еттің соусы. Поэтому мынаны біз қазір базовый соуспен араластырамыз. Бұл астына жүреді, астына саламыз, екеуін барлығын араластырып, ананы бетіне кәдімгі бөлек құямыз. Сол кезде өте дәмді болады. Мынау біздің жаңа жасаған соусымыз, базовый. Базовый соусымызды құямыз осылай. Жасап араластырып аламыз, кішкене тұз саламыз. Салатымызды саламыз астына. Қабығын ашылғаннан кейін огурцының дәмі басқаша болады ше соуспен. Қаттырақ болып тиеді ғой бәрібір ше. Қабығы ашылғаннан кейін басқаша болып ощущается. Бәрін өзінің бір анандай несі бар сияқты ғой. Сочетаниесі ше. Салатымызды салдық. Біздің мынау ет пен соусымыздың консистенциясы осындай болу керек, мына құйылып тұру керек. И помимо этого қатты не емес, сұйық емес та, осылай бөлінгенде бүйтіп құйылмайды. Обычно сөйтіп көрсетеді ғой. Түсіп кетпейді да бірден ше, із қалады былай. Сол сұйықтықты көрсетеді. Мінекей осылай етіміз дайын болды. Осыны құйылды, біздің етіміз саламыз. Етті көрсетіп саластар. Богатство — это наше добро. Жылтырап, көзге күшті түседі ше. Кедровый орешкиден кейін еттің бетіне мындай бальзамический крем жағып шығамыз.
Бұл салатты да қонақкелерге сәл қалған кезде теплым дейді, да. Солай істесеңіздер дұрысырақ болады. Все. Нұрбүпе салаты дайын. Осымен салатымыз дайын. Рахмет. Ауыз болсын.